Облыс әкімдерінің Астанаға ат артып келіп, есеп беруі қайта басталды. Елордалық тілшілермен кездесуді бүгін Ақтөбе облысының әкімі Архимед Мұхамбетов бастады. Өңір басшылар арасындағы рейтингте тек төменгі орындардан көрінетін облыс әкімі есеп беруін сірескен баяндамамен ашты. Алайда журналистерді Архимедтің өзіне ұнайтын есеп емес, Ақтөбе облысындағы президенттің өзі сынғалған мәселелер қызықтырды. 31-ші арна тілшілері де облыс әкіміне халықты алаңдатып отырған сауалдар долған еді. Позадание Акиматова приехали? Угу. А вам заплатили за это? Угу. Ақтөбе облысы әкімінің осыдан бір жылдай уақыт бұрын Астанадағы есеп беруіне осы тірадамдарды манекен жасауы елдің есінде ерекше қалған еді. Көзге түсуді көздеген Архимед Мұхамбетов 50 шақты көмекшісін ерте келіп жетістіктерімен жаңа жобаларын мақтауын асырған болатын. Алайда бюджеттің қаржысына көмекшілермен бірге ұшып келген әкімнің бұл әрекеті тілшілердің сынына ұшыраған еді. Архимед Мұхамбетовке сол оқиға сабақ болды ма? Биылғы есеп беруінде салтанатты шаралар жоқ. Қарамағындағы екі шенеунікті ғана ертіп келген. Ақтөбе облысын басқарғанына 3 жылдан асқан Архимед Мұхамбетовтың жұмысын тек тілшілер ғана емес, президенттің өзі талай мәрте сынғалған. Өңір басшыларына қатаң тапсырма берген жиында облыс әкімі бірнеше мәрте орнынан тұрды. Міне, бірде екі мектептің құрылысына бюджеттің ақшасын дұрыстап жұмсамай, ысырап еткен үшін мемлекет басшысының алдында сылтау таба алмай тұр. В Актюбинске, смотрите, строительство одинаковых школ в одном и том же году составляет разница 130 миллионов тенге. Ал, Архимед. Ева. А? Не, қалай болады, очень. Аларыға 3 жыл салып осы жаздың соңында Ақтөбе өңіріне барып қайтқан кезде де Нұрсұлтан Назарбаев Архимед Мұхамбетовтың жұмысына көңілі толмады. Өңірде ауыл шаруашылығы дамымақ түгілі тұралап тұр. Өнеркәсіп саласы қолдырап кеткен. Құлаға алтырған үйлер мен ескірген мектептерді жөндеуде кешеуілдеп жатыр. Президент сол кезде Архимед Мұхамбетовтың ақталғанына да қараған жоқ. Сынғалды және өзге өңірдің әкімдері сияқты орнынан алмай сенім артып кетті. О котором ты говорил, до сих пор не работает. Он бір жоба әлі күнгі жұмыс істемейді. Біз зауыттарды тек есеп беру үшін салып жатырмыз ба? Біз өнім алуымыз керек алдымен. Неге бақыламайсыңдар? Ал осы президент сынаға мына мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлерді осы жазда су басып қалған еді. Нұр Ақтөбе деп аталатын қалашықтың тұрғындары жаңбырға шыдамаған пәтерлерді тастай қашқан. Тіпті жарты жыл болған үйлер Бесеубадағы баспана секілді құлап түседі деп қауіптенгенді. Алайда облыс әкімі ешқандай қатер жоқ деп жауап қатып отыр. 4 жыл өтті, үйлер салынып жатыр, ешқандай қауіп жоқ. Ақтөбеліктерді қауіптендіретін тағы бір үлкен мәселе өңірді қара Қытайдың қаптауы. Тіпті көршілеріміз миллиондап жалақы алып, ешқандай визасыз тайраңдағаны өз алдына жұмысты Қытайдың гимнімен бастайды деп елші олап еді. Қаптаған Қытайдың компаниялары да жұрттың көңіліне секем түсірген. Алайда Архимед мырза бәрі тікелей бақылауымда деп сендіреді. 7000 жұмысшының тек 7% қытайлықтар және жалақылары жергілікті жұмысшылардікімен теңдей дейді. Осы мәселеде өзімнің үдемі назарымды ұстап отырмын. Қазір уақытта жағдай тұрақты. Жалақылар бірдей. Жұмысшы болсын, бұрғылаушы болсын, жаңағы инженер болсын, барлығы бірдей. Баяндамасының беташарымен қоштасуын ғана қазақша қайырған Ақтөбе облысы әкімінің Астанадағы есеп беруінің былтырғыдан биылғысының ешқандай айырмасы жоқ сияқты. Дегенмен Архимед Мұхамбетов мырза өңірдегі қордаланған мәселелерді шешіп жатқанын айтады. Айта кету керек, әкімдер рейтингінде Ақтөбе облысының басшысы соңғы орындарда жүреді. Тек өңірге президент сапарынан кейін ғана Архимед мырзаның орны 15-тен 11-ге көтерілді. Гүлбану Ойнатысы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.